Қазақстан мен Үндістан тікелей сауда-саттық жасау жолын қарастырып жатыр. Шанхай ынтымақтастығы ұйымына биыл Иран қосылса, Оңтүстік Азиямен байланыс тағы да тереңдей түседі. Оның ішінде Пәкістанмен де алыс-беріс артуы мүмкін. Бүгін Ташкентте халықаралық ұйымның отырысы өтті. Жиында қазақстандықтар бірқатар бастама көтерді. Рет-ретімен Ташкенттегі әріптесім Рауан Мыңбаев әңгімелейді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы қандай да бір әскери немесе қорғаныс мақсатта құрылған ұйым емес. Негізгі міндеті экономикалық әлеуетті жақсарту. Өзбекстан биыл Шанхай сегіздігінің үлкені саммитін қабылдайды. Президенттер деңгейіндегі жиын қыркүйекке жоспарланған. Ал әзірге министрлер арасында түрлі келіссөз жүріп жатыр. Әлгінде ғана мына есікке Қазақстан мен Қытайдың сыртқы істер министрлері кірді. Мұхтар Тілеуберді бастаған делегация Ташкентке күні бұрын жетті. Шетелдік әріптестерімен екіжақты кездесу өткізді. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин таяуда Қазақстанға арнайы сапармен келуі мүмкін. Дипломаттар осы жайтты ерекше атап өтті. Ал Үндістан мен Пәкістан еліміз үшін жаңа нарық. Бұл мемлекеттермен дипломатиялық байланыс ауқымды инфрақұрылымдық жобаларға жол ашуы мүмкін. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының 2025 жылға дейінгі стратегиясында ауыл шаруашылығы саласына негізгі басымдық беріледі. Бұл бағытта әріптестікті нығайтып, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жұмылу керек деп ойлаймыз. Осы саладағы құжаттар түпкілікті нәтижеге жетуі тиіс. Қазір ұйымға 8 ел мүше болса, қыркүйекте Қатарға Иран қосылады. Ислам Республикасы Орталық Азиямен байланысын бекемдейді. Әсіресе аймақтағы жетекші экономика саналатын Қазақстанмен транзиттік және басқа да бағыттағы жобаларын қарқынды жүзеге асырмақ. Жалпы Иран әлемде оқшау өмір сүретін мемлекеттің бірі. Дегенмен Қазақстан онымен қарым-қатынасын дамытып келеді. Түркменстан арқылы салынған теміржол Түркияға тауар тасымалдауға сеп. Можно отметить, что диалог алаңы кеңейіп жатыр. Араб мемлекеттері серіктес атанады. Бахрейн, Катар, Сауда Арабия және Біріккен Араб Әмірліктері. Жаңа нарықтар Шанхай ынтымақтастығы ұйымымен қоян-қолтық жұмыс істеуге дайын. Беларусьта жақын арада Шанхай ынтымақтастығы ұйымының мүшесі атанады. Ал Ауғанстан арқылы Пәкістанға төте жол салынса, арада алыс-беріс артады. Еліміз үшін бидай мен ұн және басқа да азық-түлік өнімдерін экспорттайтын жаңа нарық пайда болады. Солтүстік бағыттағы кей сауда жолдары жабылып жатыр. Қазақстан енді оңтүстікке бет бұрады. Каспийдің де әлеуетін пайдаланады. Орталық Азиядағы қауіпсіздік мәселесін де талқыладық. Бұл ретте бірлесіп жұмыс істеуге уағдаластық. Мемлекеттер тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын сақтай отырып, экономикалық жобаларын жүзеге асырады. Жиында Ресейдің сыртқы істер министрі Шанхай сегіздігін ұлттық валютада тауар алмасуға шақырды. Оның айтуынша, долларға сенімділік азайды. Ал Қытай жаңа инфрақұрылымдық жобаларға қаржы құятынын мәлімдеді. Бұл ұсыныстар енді президенттер деңгейінде талқыланады. Негізгі саммитте Самарқан декларациясы қабылдануға тиіс. Құжатта Шанхай сегіздігінің конфронтациялық құралға айналмау қажеттігі атап өтіледі. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатулегенов, Хабар 24, Өзбекстаннан.